Бұл павлодар облысында сирек кездесетін дертке шалдыққан сегіз науқас анықталды ол науқастарды емдейтін дәрінің құны миллиондармен есептеледі мамандар бұл науқастарға көмек көрсету үшін қазақстан халқына қор арқылы тиісті шаралар қабылдап жатқандығын айтады жалпы өңір бойынша қанша көлемде дәрі сатылып алынды кімдерге тегін көмек көрсетіледі бұл туралы алдағы материалда павлодарда биыл коронавирус инфекциясын жұқтырған пациенттерді емдеу үшін облыстың медициналық ұйымдарына төрт жүз отыз бес миллион теңгеден астам қаржыға дәрілік және емдеу құралдары сатылып алынған бұлар емдеу хаттамасы мен бірыңғай дистрибьютер тізіміндегі керек жарақтар павлодар облысы бойынша амбулаториялық деңгейдегі отыз екі медициналық ұйым екі мың жиырма екінші жылға тоғыз миллиард теңгеден астам қаржы көлеміндегі дәрілер мен жабдықтарға өтініш берген қазірге дейін жеткізілген дәрілік құралдардың сомасы бес миллиард теңгеден асады дәрілер денсаулық сақтау министрінің екі жылғы 5 тамыздағы бұйрығына сәйкес сатылып алынуда сол бұйрыққа сәйкес ә, кепілдендірілген дәрілік заттардың жүйесінде 542 позициясы және де медициналық сақтандыру жүйесінде ересектер үшін 132 позиция бойынша және балаларға 192 позиция бойынша осы дәрілік заттардың көлемі бекітілді Солмен қоса ересектер үшін сирек кездесетін арфандық аурулардың тізімі де бекітілді сонымен қоса осы бұйрықта 18 жасқа дейінгі балаларды осы дәрілік заттармен қамтамасыз ету жаңа бөлімі енгізілді кепілдендірілген дәрілік көмек 14 назология ауру түрі сегіз медициналық жабдық бойынша көрсетіледі ал сақтандыру жүйесі бойынша ересектер үшін тоғыз назология жиырма жеті ауру түрі балалар үшін он төрт назология елу екі ауру түрі бойынша көмек көрсетіледі екі мың он сегізінші жылдан бастап бірыңғай дистрибьютор ск фармация арқылы дәрілік заттардың барлығы орталықтандыру тәсілімен сатып алынады және де осы міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі арқылы қаржы бөлінеді дәрілік заттардың көлемі ә, яғни осы меймханада тіркелген ә, және де диспансарлық есепте тұрған адамдар санына байланысты ә, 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 сатып алынады сонымен қоса ә, 2021 жылы, 20 жылы тамыздың 89 тоғызыншы бұйрығына сәйкес ә, дәрілік заттардың көлемі бір айдан кем емес көлемде яғни қамтамасыз етілу қажет биыл облыстық бюджет арқылы сирек кездесетін он ауру түріне қарсы дәрі сатып алынады 2022 жылы түрлі дәрілік құралдарды қажет ететін оның ішінде қымбат дәрілер қажет ететін сегіз жаңа науқас анықталған жанасыл серікбұл юрий белевский ертіс ақпарат